Армысыздар, эфирде өмірдің өзі. Қара шаңырақтағы қазақы тәрбие бір кездері ұрпағымызды шашыратпай, олардың бойында ұлттық болмысты ұштаса, қазіргі қазақ отбасында тәрбиенің бірнеше түрі қалыптасты. Бесік тәрбиесін айтпағанда, бүгінгі күні патронаттық тәрбие ұғымы қалыптасып үлгерді. Бұл жетім балаларға жанұя жылуын сезіндіру мақсатында жасалып жатқан жұмыстың бір парасы, мемлекеттің қолдауы. Әсіресе ауылдағы ағайынның патронат отбасын құруға деген ықыласы зор және оның түрлі себептері бар. Өмірдің өзінде бүгін сондай патронат отбасында барған едік. Бұл жолғы сапарымыз Теректі ауданы Шағатай ауылдық округіне қарасты Қызылжар ауылын бетке алдық. Осында патронат отбасы бар дегенде естіп келдік. Алайда өмірдің өзінің бұған дейінгі кішкене кейіпкерлерін осы ауылдан көргенде не болды деген сауал көкейімізге алғаш оралды. Тағдыр туғаннан бастарынан сипамаған балалар бұл жерге қалай келгенін білуге асықтық. Өйткені 3 мыңлықты 2014 жылы аналары жетімдер үйіне тастап кеткенмен әкелері қолына алған болатын. Ақжайық телеарнасының түсіру тобы бұл отбасының жағдайымен таныс еді. Амал не? Тағдыр таяғы түзете алмаған әкесі өмірден өтіпті де, балалар жетімдер үйін қайта паналаған. Енді міне бейтаныс ауылға келіп, бұрын көрмесе де көздеріне жылы шыраған әке мен ананың отбасында өмір дастанының тағы бір парағын бастауда. Бауыржан мен Күнзила осы ауылдың тұрғындары. Көз ашқаннан өздеріне қымбат мекенен алыстап көрген емес. Екеуі бір ауылда, бір мектепте оқыды. Ер жетіп бой жеткен соң сөз байласып отау құрды. Бүгінде екі қызы бар. Өмірге келген екі ұлы бірінен соң бірі шетінеп кеткен. Шаңыраққа ие боп қалатын ұлды қалаған ерлі зайыптылардың арманы әуелден бір жетімнің басынан сипап бауырына басу еді. Екі ұл қайтқасын барып, екі қызды не көрді. Содан біраз ойланып, бізге ұл бала керек. Ұл алғымыз келіп, осыдан 3-4 жыл бұрын ойланып, барып іздеп, документ жинап. Екі өзі оны мен ыңғайы болмай қатты, сол бір қалып кетті. Содан биыл қозғалып, ұл аламыз деп барғанда жаңа бір үйдің 3 баласы екен, бір бірін бөле алмайды. Біздер ер бала іздеп бардық негізінде, ойымызда екімізде де ер бала болды. Ер бала алу қолымызға сол жағында не патронаттыққа қандай немен келеді, сондай немен не істеріміз керек? Өзімізге атандыруға аударуға болады. Өзімізге жаңа балдарымызды. Аха. Сол осы енді 3 бала деген келіп тұрғасын. Үстінен жаңа қазақ болып істеп тұрғасын. Жаңағыдай ала сал. Негізінде деген детский деревнядан да барып балдар қарағанбыз. Себебі деген мында біздер Теректі районына тіркеліп базаға еніп барып базадан қарауға барып тұрмыз ғой балдар. Онда енді тап не жоқ та, бірақ орыс балдары болды. Таза қазақша сөйлеп тұрған. Сосын көз жұмып қойып ала саламыз ба деді. Ауылды қазақшыл жерге орыстың балдары қызық қылатын. Сондай осындай жағдаймен бағып отырмыз балдар. Табамдай қатты қиыншылық көріп не істеп жатқан жоқпыз, бірақ балдар енді әркім өзінің отбасын аңсайды ғой, папаларын айтып қояды. Мамалар емес, көбіне папаларын айтсаң деп қояды. Әжем бар, атам бар деп қояды жалпы. Бұл жаман емес балдардың не істеуі. Біздермен кездескен бойда сразу мама, папа деп кетті, сонымен келіп әлі сонымен келді. Біздер енді июньнің 20-сындағы да. Иә. Сонда бардық. Екінші күні. Бір кездестік. Мама, папа. Екінші кездескенде олар уже әзір тұр екен, алып кетеміз деген. Соған кейініп, бұлар әзір тұр, пластиковыймен алып кетті. Балдар. Жан ай жарым пластиковый еткізіп. Сосын жаңа балдарды кері. Да, құжаттар ыңғайлы. Құжат жоқ болғасын енді ай жарым пластиковый бітті. Сосын құжат жоқ та, балдарға қиыншылық тумастан бұрын апарып жаңа документтерін оформление салғанша пока өздерінде бола тұрсын деп кері апарып. Мен сабақ басталғанда 10 күндей кері апарып жатып қойды санға, сосын қайтадан гостевоймен тағы қайтадан гостевоймен алып жатыр. Қазір солай тұрып жатыр. Қазір сол гостевоймен тұрып жатыр. Құжаттар жағы не болып жатыр? Құжаттар жағы осы бүгін ертеңге осы реттеліп қалған сияқты сол. Ел ішінде жетім балаларға жанұя жылулығын сезіндіру мақсатында асырап алуға, қамқоршылық және патронат отбасының қалыптасуына кедергі жоқ. Алайда құжат жинауда балаларынан бас тартқан ананың не әкенің жауапсыздығы кейде істі кідіртеді. 3 баланы тастап кеткен әйел сот ісіне де салғырт қараған. Балалардың құжаты енді ғана қолымызға тимек дейді ерлі зайыптылар. Анасының құқығынан айырылмағасын. Сотқа келмей анасы 2-3 жыл. Іздедіңіздер ма ол кісіні? Органдар іздеп жатыр ғой, органдар шақырғасын келген жоқ.
үш сот болды. Соңғы соты деген августтың 27-сінде болды ма. 29-сында жаңағы решение шықты деп, бірақ күшіне деген 15-нен кейін енді сентябрьдің ішіне кіріп, уже кіріп кетті сентябрьдің ішіне 15-дерінде қарай енді сол күшіне енгеннен кейін барып жаңағы документ оформлениеге жүрді ғой. Онда да енді осы күнге дейін енді сол документпен жүрміз ғой. Бірінші күлке осынан бастап мектепке бар, осынан мектепке жақсы, сабақ оқулары жақсы. 29-30-ында ма қаладан алып шығып, содан киіндіріп сұрадым. Сабақ құралдарын алып деп киіндіріп, өзі қарай айттым ғой. Мектепке дайындап алып келдіңіз. Иә, содан біржолата бітіріп керек деп. Ұл жарытып ас бермес, әке өнегесін көрмесе, қыз ақылды ескермес, ана үлгісін алмаса дейді халық даналығы. Бауыржан да, Күнзила да Қызылжар негізгі мектебінің мұғалімдері. Екеуі де педагог болғандықтан балалармен түсінісу қиынға түскен жоқ. Бірақ әр бала ғылым, әлі де өздері білмейтін зерттеу керек мінездері бар екенін мойындайды. Келгеннен кейін балдарға келіп, балдарға айтамыз ғой. Енді сендер 18-ге толып кеткеннен кейін папаңның фамилиясын аласыңдар ма деп айтамыз ғой, жаңағы бізге алып не істесеңдер, жаңағы папаң фамилиясын береді сендерге деп. Жоқ, біздер тегімізді сатпаймыз дейді. Жаңа тек тегін сатып болсаңдар өздеріңде боласыңдар ғой. Біздер жетім болсаң жебей жүр деп қазақ. Мен айтамын, өздерің үй болып адам болып кетсеңдер, бізде соған ойымыз солай ғой. Енді ана бұларды оқытып өндіріп, жаңағы өздерінің алған білімдерін алып, иә, сол несіне өмірдегі неге құштарлығына жеткізіп, армандарын орындасақ, сол бізге де сауық болар, жақсылық болар. Біздер өзімізде де қызымыз бар, ұлымыз бар. Мінездер үшеуінің үш түрлі. Үш түрлі. Үшеу бір-біріне келісілмей қалады. Үшеу бір-біріне келісілмей. Бұрын соңды енді олар өздері сол әкесі бар уақытында да сондай өздері жаңағы бүлік-бүлік болып тұр ғой мінездері. Қандай ұйымшылдық. Соны кейде ана бір табаға салып, тамақты бір табамен әкеліп беремін ортаға қойып. Сонда сұрайын бұлардан, мына табадан тамақты неге жеп отырсыңдар деп. Сонда біздің басымыз бірігу үшін, сол бір болу үшін сонымен берді. Оның алдында айтып түсіндіріп қоямын ғой жаңағыдай. Қазір жеген уақытында айтып отырамын ғой, тана табадан жеген адам бір болады, бір үйдің семьясы болады. Ондай немен деп, иә, бір неде деп. Соны өздеріне кері сұрақ қойып отырамын ғой тамақ ішіп отырғанда. Сонда өздері айтып отырады, біздер бәріміз бір болсын деп, жаңағы бір үйдің баласымыз деп айттық деп. Кейде табадан да жегіземін. Иә, менің мына үлкен әкем бар, 90-ның екеуінде қалды. Осында мектеп бастады, директор болды, 40 жыл мұғалім болды. Сол кісінің көп әңгімелер айтады жаңағыдай. Сосын бұрын 8 бала өстік бізер, сол бір табаға таласып сол жерін әйтеуір жейміз. Қазір ойлап қарасам дейді жаңағы әкем, мына қазір барға дейді, бір тәрекені бересің деп, соның өзі егемендік алып отыр деген сөз. Әркім бөлініп отыр деген сөз. Одан ортаға қой, бір табадан содан жесің. Сол ана үлкен кісінің ақылы ғой, солай. Жанұя деген жыл ұяда тәрбиенің ізгі жолын бастаған балалармен де тілдестік. Жаздан бастап бірінші гостевойда, сосын августтың аяқ жағында келдік сабақ басталатын алдында. Мен кішкене танып білмеген соң, кішкене не істемедім ғой, сосын мында келіп гостевойда келіп танысып, сосын бауыр басып қалдық. Солай. Мына Жәмила да бізге бауыр басып қалды. Еркеназ да оның апасы, маманың апасының қызы. Осы ауылыңызда? Иә. Тек ауылға да балдар бауыр басып қалды ойнап. Сұрақтары жақсы. Бала ударникке шықты бірінші 90. Ер баламыз ба? Ер бала. Кіші қыз да ударник болды. Енді ортаншы қыз кішкене бір. Ол енді бұрыннан кілең ішке оқыған өзі қуанады, үш сабақтан үш шығарын, қалғанын келесі 90 жақсы оқимын ғой деп өзі соған талпынғанына қуанады енді. Санда жүрді айтты, менде международный ходьба. Орыс жоқ, иә, олар андай не жоқ. Қазақша ұят болады ау деген жоқ. Тіке қойып қалады, тіке жаңасы жауап берсең, тіке қойып қалады саған сұрақ берсең, тіке жауап береді. Ол басы деген түсінбей қалады мына қазақша негізімен. Жалпы былай қазақша қалдар, бұрын олар орыс жоқ қыды ғой. Қазір енді параллель түсіп тұр ғой енді. Жақсы былай несі, қабілеттері жақсы енді. Тап енді орысшадан төртке шығудың өзі де дәреже ғой оларға. Өздері қуанып келді, жақсы болды. Мен төртке шықтым деп кіші қыз да бала да. Басында 2 жыл қазақ мектепте оқыдым. Бұл кезде қанша нөлі ғой оқып. Содан соң
екі жыл өткен соң, үшінші сыныптан бастап, алтыншы сыныптың үшінші 90-нан шейін осы мектепте оқыдым. Мұнда келіп қайтып қазақ мектебін? Иә. Қиын болып жатқан жоқ па? Жоқ. Тырысып отырмын, түртке шығып. Бәрде өзімізге келесің, өзіміздің баламыз қой, сенікі, ананың кіреп істейтін іс жоқ. Жалпен жәйдеп жұмыс, шайдың орын жинатып, жаңағы, сай, ажуғызып, кішкене, сол ғой, бір кішкене жұмсайтын, сол, иә, кішкене өздеріне үйренсін, білсін деп. Сондай мен жұмсайдым, оны так, жұмсап атқан, үйде күреп атқан, айыр күреп атқан жоқ біз енді балдардың арасында. Әбетке таңертең тұрады, сабаққа кетеді, тамақтарын ішіп алып. Азын шоғын құттай болса да сорғаларын жасайды да, сосын мектепке барады, сабақтарын оқиды. Отбасы негізінде сүйіспеншілікпен, достықпен, адалдықпен, мейірімділікпен және мейірімділікпен. Сезін жатсыздар ма осы қасиетті? Иә. Бізге көбінесе. Көбі жылулықпен қарайды мамалар. Енді арманымыз осыларды жетілдіріп, өсіріп, қондырып жіберсек, соның біз бізге арман енді. Әрі мектебіміз енді, мектебіміз кейде деген апасын зонаға түсіп қалады, енді мектеп жалып қалама деген ойыда болып қалады. Сон енді екіміз бір-бірімізге қарап ақылдасып отырамыз. Сон айтады, но, қоржын, ертең жалып қалса, интернатқа жібереміз, енді интернаттан барып, жұмасына екі рет барып, тексеріп. Сонда енді жағдаймен не істеп қамтамасыз етеміз, оны біреулер кейбірде айтады ғой, енді мектеп жалып қалса, қайда апарасың деп. Енді оны мойнымызға мін алғасын. Балан деген мен мектеп жалып қалды деп мен апарып кері тапсырмаймын ба енді? Біз кері апарып дейтін ойымыз жоқ. Соны алып келіп, сол барынша өсіріп, сол жібергенімізді өзіміз де құптап отырмыз енді. Сол ақылдасып, әңгімелесіп қоямыз ғой. Ең біріншілер келетін көбінесе папаның. Папа, папа. Әкелетін де, мен негізі өзім бала жаман, балаға жай қарайын. Балам жақсы көрем. Қыз балам баладан да жақсы көрем бар. Өзім баладан жоқ, кәшік, еркелік, мен мойныма мен өліп. Еркелік, еркеліктері күшті енді. Мен кішкенім, мамасы қатылды, біреуіміз қатылды болмыса, мен әшім, еркелік, күшейіп кетеді. Алтайдың ішінде біз енді таза біліп болдық дегеннің өзінде де баланың ішінде бар ғой бірне. Түбінде бірдеңе бар ғой енді бұлардың. Басында үйреніп кеттік қой. Ең бірінші гостевойда келгенде. Басында келгенде кішкене қиындау болды, содан кейін үйреніп кеттік. Мама папаға бар. Мама папа. Жақсы. Қай жағынан жақсы? Ну, ұрысқанда не за что ұрыспайды, а по делу ұрысады. Өйткені не за что ешкім ұрыспайды. По делу ұрысуға болады. Күліп айтқан деген дұшпан. Дұшпан. Жылатып айтқан деген дос деген. Сіздерге дұрыс болсын деп айтып жүрмесіз бе? Иә. Жалғыз бізге емес, ол өзінің қызына да айтады. Жәмила. Иә. Бізде бәрімізге бір кісі өспек, бәрімізге ортақ жүрсетті. Бүгінде патронаттық тәрбиеге алушыға сын көзбен қарайтынымыз жасырын емес. Десек те, Салахиевтер отбасы әуелден педагогтар әулеті, ел жұртқа сыйлы. Бір отбасындағы екі бірдей ұстаз қазақтың әр баласының бақытты болғанын қалайды. Колледжге барасыңдар, жоғары оқу орнынан жақын достарыңды іздеңдер. Біз оған шеп қоймай, пікірлерін тауыңдар. Араласыңдар. Солай өзіңіз айтып отырсыз. Иә, айтып отырамыз. Мұндан бітіріп, жоғары оқу орнына барасыңдар. Бала бәрібір табады ғой. Жоқтарын бәрібір табасыңдар ғой. Табасыңдар, араласыңдар. Сендер араласқандар деп айтпаймын. Бұлар деген кішкентай болды дегеннің өзінде мысалы мамасының тұқымдарын бәрін біледі, өзінің әжелерін біледі, қандай семьялар, қандай не бар екенін бәрін біліп отырады. Бұлар бәрі ұмытылмайды ғой балаларда. Ол жақтан ешкім іздеп жатқан ол жақтан ешкім іздеп келген жоқ енді Алтайдың жүзі болды ғой. Жалпы іздеп келсе араласуына қарсы болмайсыздар? Жоқ, ондай қарсы болмаймыз ғой енді. Балам, балдарды деген жақсы ниетпен, жаңағыдай өздерімен араласып, кері қарсы қоймай, өздерінің болашақта деген
өздеріне көмектесіп, қамқоршы болса, біздер оған неге қарсы боламыз? Біздер оған құлағып біз. Сонда әркімде өзінің бала, балдарының баласы болғасын, оған қастығымыз жоқ қой, мүмкін келсе де. Біздерің ойымыз деген осыларды өсіріп өндіріп, жоғарылатып жіберсек, соның өзі бізге бір себебі мәртебе болады деп ойлаймыз. Мейрамдарға біздер төртеуіміз ән айттық, би биледік, әртүрлі флешмобтар билеп, бәрі жақсы қатыстық. Мектепте жақсы, үйде жақсы, маған бәрі ұнады. Бәріне бауыр басамыз ғой енді. Остазым, ақылшы дос, ой арманым, арналсын саған осы. Міне қазақтың тағы бір шаңырағы осылайша қуанышпен толықты, өйткені бала қуаныш, қызығы да, қиындығы да қатар өрлетін тәрбиенің жемісі. Ендеше бұл отбасында тілек қабыл айтқан түсіністік, сүйіспеншілік, достық жемісін бере берсін. Ал хабарымызда қайырым мен ізгілікпен өрілген тағы бір шараға кезек берейік. Батыс волонтер жастары 2 жыл бұрын жұмыстарын бастаған екен. Бүгін мүмкіндігі шектеулі балғындарға қайырымдылы шарасын ұйымдастырды. Жақсылық жасауға асығатын жастардың бұл игі жобасы баршаға қуаныш сыйлады. Вест үміт еріктілер ұйымы бұған дейінде 2 жыл ішінде көптеген ізгі шаралардың өтуіне ұйытқы болып жүр. Бұл жолы да арбаға таңылған бүлдіршіндерге қуаныш сыйлауды мақсат етті. Түрлі әшекей суреттер салып, ән мен би, қазақы дәстүрмен домбыра үнімен балаларды қуантты. Бүгін 7-ші қараша күні Вест үміт еріктілер тобына 2 жыл толып жатыр. Соған байланысты біз өзіміз волонтерларымызбен осы керемет балапандарға арналған, біз жыл сайын өткіземіз осындай керемет шараларды. Аз қамтылған отбасыдағы балалармен, мүмкіндігі шектеулі жандармен біз өз қуанышымызды бөлісу мақсатында. Мақсатымыз жақсылық жасау. Бізді өзіміздің ата-аналарымыз кішкентай кезімізден жақсы тәрбие берген еді. Тәрбие берген кезде үлкендерге көмектес, көмек қол үшін қоз, қиналып тұрған достарына, жан жағындағы тума-тумысына, адамдарға көмектес мақсатында осы біз өз үміт еріктілер тобын құрған едік. Біз өзіміз көптеген шаралар жасадық 2 жылдың ішінде. Соның ішіндегі біреу тегін проект жұмадағы жақсылық. Біз өзіміз қала бойынша жұма күні өзіміздің халқымызды тегін жол ақысын жасап ұйымдастырған едік. Одан бөлек біз тегін нан тараттық ардагерлерімізге, үлкен ата әжелерімізге. Осындай керемет балдарға есте қалатын керемет кеш ұйымдастыру ғой енді. Оларды қоғамнан бөлмейміз деп шештік біз. Біз сияқты, сіз сияқты қатар аяқтарын басып жүрген жандар болар. Ең керемет күн деп аталған шараға 100-ге жақын бала қатысты. Олардың ішінде ата-ана жылуынан айырылған, тұрмысы төмен отбасы балалары және мүмкіндігі шектеулі сәбилер бар. Олар шынымен бүгін ең керемет күн екенін сезінді. Ата-аналары да риза. Жандарға алғысым шексіз, балаларға өте көңілді, осындай шаралар көп болуын қалаймыз. Вест үміт ерікті жастары сондай-ақ жалғызбасты қарияларға да көңіл бөліп, қаламыздағы шаңырақ жасөспірімдер үйіндегі балаларға, балалар ауылының кішкентай тұрғындарына үнемі сый-сияпат жасауды ұмытқан емес. Бүгінгі мерекеде қоғамда шын пейілмен, өз ықыласымен осындай қайырымды іс жасап жүрген жастарға қалалық ішкі саясат бөлімінің атынан алғыс хаттар да табысталды. Өзгеге мейірім сыйлап жүрген ерікті жастардың да бүгін мерейі үстем болды.
Адам мұраты қоғамға қызмет ету арқылы өміріне мән сыйлау. Кейде осындай кішкене шаралардан үлкен мұраттарды көресің. Көресің де қуанасың. Өйткені бұл өмірдің өзі. Сіз де өміріңізді мәндетуге тырысыңыз.